Балақай, мына суретке мұқият қара, бұл ненің бейнесі? Жарайсың, әрине, бұл ат. Кәнекей, мына бір бейнені тауып көрші, не нәрсеге ұқсайды? Әрине, бұл бұзау. Жарайсың. Мына бір суретте ненің бейнесі жасырынған? Әрине, бұл балапан. Мынау қандай бейне, ойланып көрші. Дұрыс айтасың, бұл мысық. Жарайсың. Кәнекей, мына бір суретті бірге тауып көрейік. Дұрыс айтасың, бұл, әрине, қой. Мынау ненің бейнесіне ұқсайды, ойланып көрші. Дұрыс айтасың, балақай, бұл әтеш. Жарайсың. Кәнекей, мына суретті ойланып көр. Дұрыс айтасың, бұл ит. Кәнекей, мына бейнеге мұқият назар сал, бұл не нәрсеге ұқсайды? Әрине, бұл қоян. Жарайсың, балақай.